Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 11-15 қаңтар аралығында атқарған жұмысымен таныс болыңыздар. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев, елорда әкімі Алтай Көлгіновпен бірге Астана адалдық алаңы жобасының аясында бірқатар қалалық нысандарды аралады. Ең алдымен қала тұрғындарына тұрғын үй мәселесі бойынша орта қызмет көрсетуге арналған орталыққа барды. Бұл фронт офисте азаматтар тек мемлекеттік органдар мен ұйымдар ұсынатын қызметтерді ғана емес, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өкілдерінен тұрғын үй сатып алу мәселелері бойынша кеңес ала алады. Орталық қызметкерлері тұрғын үйге мұқтаждарды есепке және кезекке қою, мемлекеттік тұрғын үй бағдарламаларын тұрғын үй сертификаттарын іске асыру, тұрғын үйді жекешелендіру және тағы басқа мәселелер бойынша кеңестер береді. Басшылар барған келесі мекеме қорғаныс істері жөніндегі департаменттің қызмет көрсету және кеңес беруге арналған фронт офисі болды. Астана адалдық алаңы жобасының бастамасы бойынша ашылған фронт офисте 9 түрлі мемлекеттік қызмет көрсетіліп, жайлы әрі қолжетімді жағдай жасалған. Сондай-ақ агенттік төрағасы мен елорда әкімі халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған бағасы арзан жаңа әлеуметтік дәріхананың ашылуына қатысып, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сұрақтарына жауап берді. Осы аптада Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомство басшысы өзінің Facebook әлеуметтік желісіндегі жеке парақшасында қала, аудан, ауылдық әкімдіктерді сервистік үлгіге көшірудің нәтижелері туралы жазба жариялады. Ашықтық пен айқындықтың азаматтар арасындағы алшақтықты азайтатынын атап өткен Алик Шпекбаев, 117 әкімдіктің сервистік форматқа көшіп, облыстық маңызы бар қалалар мен аудандардың 100% қамтығанына баса назар аударды. 5000-нан астам бірінші басшы өздерінің ыңғайлы кеңселерінен шығып, бірінші қабаттағы әйнек кабинеттерде жұмыс істеуге көшкен. 1400-ден астам мемлекеттік мекеме Open Space форматында жұмысқа ауысқан. Еліміздің әр аймағында ашылған 18 сервистік антикор орталығы мемлекеттік органдар мен қоғам арасындағы сындарлы сұхбат алаңдарына айналды. Жазбаның толық нұсқасы мен агенттік төрағасының Facebook-тегі жеке парақшасынан және агенттіктің антикор ньюс Telegram арнасынан таныса аласыздар. Агенттік алаңда ведомство басшысы республикалық бұқаралық ақпарат құралдары мен жоғары оқу орындарының басшылары, қоғамдық бірлестіктер мен бизнес қауымдастықтың белсенді өкілдерімен кездесті. Басқосуға қатысушылар Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты іске асыру нәтижелері мен жаңа заңнамалық нормаларды талқылап, агенттіктің алдағы мақсат-міндеттері туралы пікір алмасты. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Нұр Сұлтан қаласы мен Шығыс Қазақстан облысының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша тиісті тапсырмалар берді. Агенттік Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылды күшейту жөніндегі жаңа заңнамалық шараларды түсіндіру бойынша кешенді жұмыстарды жалғастыруда. Осыған орай агенттік алаңында антикор ньюс жобасының аясында агенттік төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов пен Мақсұт Нарықбаев атындағы Казгюу университетінің басқарма төрағасы Талғат Нарықбаевтың қатысуымен пара бергені, парақорлыққа делдал болғаны және бизнеске заңсыз араласқаны үшін жауапкершілікті күшейту тақырыбы да брифинг өтті. Бұқаралық ақпарат құралдарының қатысуымен өткен брифингте спикерлер жаңа заңнамалық нормалардың қатаң жауапкершілігі туралы жан-жақты түсіндірме берді. Пара бергені, парақорлыққа делдал болғаны және бизнеске заңсыз араласқаны үшін жауапкершіліктің күшеюі туралы халықты кеңінен хабардар ету мақсатында агенттіктің барлық аумақтық антикор орталықтарында бұқаралық ақпарат құралдары мен қоғам белсенділерінің қатысуымен брифингтер, еңбек ұжымдарында кездесулер және түрлі кешенді шаралар ұйымдастырылды. Агенттік тарапынан бұл бағыттағы ақпараттық түсіндірме жұмыстары жалғасатын болады. Сондай-ақ антикор лайф жобасының аясында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігіндегі адалдық алаңының жетекшісі Болат Қасымовтың, республикалық арнайы мониторинг тобы жетекшісінің орынбасары Рафаэль Гасановтың, Қызылорда облысындағы ақпараттық ағарту штабының мүшесі Мұхтар Ниязовтың қатысуымен тікелей эфирден онлайн сұхбаттар өтті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 184 тікелей эфир өткізіліп, 8 түсіндіру ролигі жарияланды. Transparency Казахстан үкіметтік емес ұйымы 2020 жылғы Қазақстандағы сыбайлас жемқорлық жай-күйінің мониторингі туралы зерттеуінің нәтижелерін жариялады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің алаңында өткен брифингте аталған ұйымның атқарушы директоры Ольга Шия мәлімдеді. Сауалнама нәтижесі бойынша азаматтардың 37,4% және кәсіпкерлердің 45,9% соңғы жылы олардың елді мекендеріндегі сыбайлас жемқорлықтың төмендегенін көрсеткен. Кәсіпкерлердің 80%-дан астамы Қазақстанда пара бермей-ақ тек құқықтық салада жұмыс істей отырып өз бизнесін дамытуға болады деген пікір білдірген. Сауалнама қорытындысы бойынша халықтың 70% сеніміне ие болған президенттен кейін Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі 65% сенімге ие болып рейтингте екінші орынға жайғасты. Зерттеуге сәйкес ең жемқор мемлекеттік лауазымдар мен мекемелер, өңірлер, пара сомалар мен оны беру себептері де анықталды. Сауалнаманың толық нәтижесімен агенттіктің антикор ньюс Telegram арнасынан таныса аласыздар. Агенттіктің аумақтық департаменттері өңірлердегі адалдық алаңы қоғамдық бірлестік өкілдерімен және мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, халық тұтынатын әлеуметтік маңызды тауар түрлері мен тұрақтандыру қорынан бөлінген азық-түліктің шекті бағасын анықтау мақсатында сауда орталықтары мен базарларға түрлі маркеттерге мониторинг жүргізді. Алматы, Ақтөбе, Павлодар, Маңғыстау және солтүстік Қазақстан облыстарында жүргізілген мониторинг нәтижесінде жергілікті кәсіпкерлік басқармаларына бірқатар ұсыныстар жолданды. Бұл жұмыс ары қарай жалғасатын болады. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 11-15 қаңтар аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.